жеңіл атлетикадан отандық жаттықтырушы мұрат жүзгенбаевты ыстықкөлде көлік қағып өкінішке қарай көз жұмды куәгерлердің айтуынша оқиға кезінде ол жүгірген тәлімгерінің соңынан велосипедпен жүріп отырған қайғылы жағдай қырғызстанның ыстықкөл облысындағы елді мекенде таңғы сағат жеті та болды жедел тергеу тобының мәліметінше балықшы анянева қаракөл автожолында екі көлік соқтығысып салдарынан көліктің бірі жол жиегінде жүріп бара жатқан қазақстандық спортшыны соққан спортшы оқиға орында көршімді. полиция өкілдері материалдарды тергеу қызметіне беріп тиісті сараптама тағайындалды 58 жастағы мұрат жүзгенбаев алматы облысында жеңіл атлетикадан аға жаттықтырушы болған жеңіл атлетика федерациясының үздік он бапкерінің қатарына кіреді